Қытайдың болмасын өсіп өркендеуі өркениетті дүниеде өзіндік орын алуы оның ұлттық білім жүйесінің деңгейіне даму бағытына байланысты. Жаңа дәуірдің сатысында тұрған адамзат баласы үшін ең әуелі интеллектуалдық қабілетке иеге артқанымыз зор. Өйткені болашақтың бүгінгіден нұрлы болмағы білім бәсекесіндегі бәсі бөлек биіктердің еншісінде ғана болмақ. Армысыздар көрермен, тікелей эфирде өмірдің өзі және мен Толқын Қабылша. Қадірлі көрермен, бізбен тікелей эфирде байланысып, ой пікірлеріңізді білдіріп, сауалдарыңызды жолдап, хабармен етене болғандарыңызды қалаймыз. Біз білеміз, осы 21-ші ғасыр бүгінгі таңда жаңа технологияның кезеңі, бүгінгі таңда кезкеген адамды күнделікті жаңалықтармен таңғалдыра алмайсыз. Креативті ойлайтын, қандай да бір жаңа ізденістерге жаны құмар адамдардың жетістіктерге жету мүмкіндігі мол. Олай болса, Индира ханым, осы бүгінгі таңда біздің өңірімізде осы сыр жастарының осы IT технология саласындағы осы жаңа технологияға меңгеруге деген ынта ықыласы қаншалықты мол? Жалпы қазір Қазақстан бойынша, өзіміздің отанымыз бойынша IT саласы кенжелеу дамып келе жатыр. Алайда бұл мүлдем жоқ дегенді білдірмейді. Ортамызда серпіліс жасайтын жаңалықты тудыра білетін жастарымыз бар. Сол осыны арқау ете отырып, қазір цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының аясында біз Хакдей 2017 Қызылорда жобасын жақында өткіздік. Өздеріңіз баршамызға белгілі. Осы жобаның аясында креативті ойлайтын, идеядан түп тұлғаға дейін 24 сағатта мүмкін ба деген сұрақтарға жауап бере алатын жаңа жоба іске қосылды. Бұл дәстүрлі түрде өтеді деген мақсатты облыс әкімі белгілеп берді. Бұл жерде не болуы мүмкін? Идеяны ойлап, туында жасауға мүмкіндік жасайтын алаңның ең алғаш болып, аймақтар арасында бірінші болып Қызылорда облысының бастау алуы біздің арамызда жоспарлы түрде біз 100 ғана жас таланттар болуы мүмкін деген жорамал болды. Алайда сол белгіленген күні, күннен күнге бір аптаның ішінде бізде жарнамалық акциямыз, компаниямыз бірақ апта болды. Сол күннен күнге бірінші 117, 263, 369, болатын күні 488 белгіленіп, екінші күнне келген адамдардың 407-сі қортынды алаңда өз жобаларын қорғай алды. Яғни бұл не деген сөз? 5 есеге артық болмаса 4 есеге артық деген жорамалдың болуы біздің ортамызда ертең Қазақстанда IT жобаны, IT саланы дамытуға, әр экономикада, салада оны дамытуға үлес қоса алатын жастардың бар екендігін дәлелдеді. Түсінікті. Жалпы енді жаңа аймағымызда алғаш рет өткізілген байқау турасында айтып өттіңіз. Оған қатысушы жастардың қарасы, соның ішінде ынталылардың қатары тіптен мол болыпты, иә? Қуаныш әрине. Дегенмен осынау байқау қандай жетістіктерді саралады, қандай мүмкіндіктерге қол жеткізуге ықпал етті деген сауал тағы туындайды. Бұл сұрағыңыз өте орынды. Иә, әдетте екі күн өтті, онан кейін телевидение шулады, желілер, әлеуметтік желілер шулады. Насихаты мол болды. Алайда бұның артында не бар деген мәселені айтатын болсақ, бұл IT жобалар арқылы қазір бүгінгі таңда Атамекен ұлттық палатасының қолдауымен кәсіпкерлерді осы қазір үздік жобаларын бір-бірімен байланыстыра отырып, оның ары қарай дамуына ықпал ететін ортаны қалыптастырдық. Яғни бұл тек идеядан түп тұлғаға емес, оның ары қарай оның дамуына, кәсіпкерлендіруіне, кәсіпкерліктің дамуына ықпал ететін. Жалпы осы жобалардың тек қана жоба ретінде қалып емес, бастама ретінде емес, әрі қарай қаржылық қолдау табуына мүмкіндік беретін көздерін аштыңыздар, иә? Көздеріне жол тауып, біз оның сабақтасуына алып келдік. Өйткені қазір көбінде сұрақ болуы мүмкін, иә, өтті, не болды деген сияқты. Бұның артында, бұл үздік жобалардың артында ертең кәсіпкерліктің көзі, кәсіпкерлікті қолдауға қажетті сервистердің мүмкіндігін ашып берді.
Енді мүмкіндігін ашып берді деп отырсыз, ал біздің енді аймақ кәсіпкерлерінің осынау талантты, талапты жастарға деген, оларды қолдауға деген ықыласы қаншалықты? Енді бүгінгі қазір тікелей эфир болып жатыр ғой, осы аптаның аяғында біз оларды кездестіру, бетпе-бет кездестіруге шақырамыз, олардың жобалары дәстүрлі түрде ұсынылады. И дәл сол жерден біздің үздік қатысушылар мен кәсіпкер арасында уже жобаның несі байланысы уже сол жерден басталады. Келесі жылдан бастап облыс әкімі грантты қолдау және кепілді қаржыландыру, льготный қаржыландыру мәселесі қолға алынып, яғни бұл жобалар тек үйде қалып қоймайды, онан әрі қарай бұның дамуына, аяғына дейін жеткізуге мүмкіндік беретін жағдайлар жасалынады. Енді жобаны өткізіңіздер. Біздің өңір жастарының IT технология саласындағы мүмкіндіктері, өзіндік ізденістер бар екен байқадыңыздар. Дегенмен мынау 24 сағатта жаңа идеядан прототипке дейін деп атап алыпсыздар. Яғни бір ерекшелік бар атауының өзінде. Арна ханым, осы турасында айтып өтсеңіз, осы 24 сағаттың ішінде қаншалықты дарынды, талапты жастарымыз өзін бір көрсете алды, жаңаша қырынан танытып осы үлгерді? Негізгі жобаның басталуы 48 сағаттан деп аталады, бірақ бірінші күнгі обедке дейінгі, түскі үзіліске дейінгі уақытымыз бұл мастер-класстардың өтуімен кетеді, және екінші күнгі жарты күніміз ол біздің жаңағы өздерінің демофест деп айтады, яғни өздерінің проектілерін, жобаларын таныстыруға арналады. Сол себептен оқушыларға тек қана 24 сағатқа ғана өзіндік жұмыстарын басынан соңына дейін аяқтауға мүмкіншілік береді. Сондықтан бізде қазір екі түрлі атау бар, яғни 48 сағат және 24 сағат деп тұрғандарыңыз осыған байланысты. Біздер енді іс-шара өткен кезде 48 сағат бойы оқушылардың қасында болдық. Ол жердің, олардың университетте аудиторияда отырып, командамен қалай жұмыс жасағандарын көріп, олардың ұжымшылдықпен, бір ауызбіршілікпен, қызыға бір ынталана отырып жұмыс дегендерін көргенде, біз өзіміз өте қатты қуандық. Және әрқайсының қасына жеке-жеке барып та, мысалға балдар волонтерлар біздерде, оларға көмек ретінде аралап жүрді. Сол кезде де олардың шынайы өздерінің жобаларын алып келіп, яғни дайын жобамен емес, сол моментте өздері туында бір-бірімен ақылдаса отырып жоба жасағандарын көргенде біз шынымен де қуандық. Және басында айтып өттік, біз тек қана 100 оқушыға, 100 немесе студентке қатысушыға жоспарлаған едік. Алайда 488 қатысушының келуі біз үшін үлкен бір жаңалықтай болды. Біз өзімізде бір оған күтілген жоқ, және оған дайын емес едік. Бұл жерде тағы бір айта кететін мәселе, біз енді бюджетіміз 100 баланың төңірегінде арналды, бірақ 488 бала келген кезде бізге кәсіпкерлер өте қолдау көрсетті. Атап айтатын болсақ, Бес сервис компаниясы мысалға балдарға сыйлықтармен берді, Қыз Жібек мейрамханасы, одан кейін Нирком компаниясы бізге көмектесті. Осындай Аквалайн мысалға компаниясының мысалға балдармен сумен қамтамасыз етті. Сол сияқты мысалға кәсіпкерлерімізге үлкен алғыс білдіреміз. Осындай қысылтаяң кезде балдарды қолдауға мүмкіншілік берген үшін оларға алғысымыз шексіз. Жалпы енді бұл байқау білімші фестиваль түрінде ұйымдастырылды, иә? Бұл алғашқы бастамасы. Енді сол байқауда дегенмен де қандай да бір жеңімпаздар өз жобасы бойынша сараланып үлгерді. Біздің студиямызда білімші солардың бірнешеуі қатысып отыр. Мен сөзді алғашқы сөз кезегін Роза Шырмаханова ханымға беріп отырмын. Өзі өңіріміздегі айтулы білім ошағында дәріс беретін мұғалім, және де байқауға қатысушы, мынау жас ерекшелігін талғамайтын байқау екен, тағы бір нақты көрсеткіші өзіңізсіз, айтып өтсеңіз, байқауда қандай жоба ұсындыңыз? Біздің Мәншүк Мәметова атындағы гуманитарлық колледжден 6 команда шықты, 25 адам қатыстық. Жалпы жас ерекшелігінде сіз айтып кеткенде шектеу болмайды, сондықтан өзім де қатысып көргім келді. Жалпы барлық бағыт бойынша біздің студенттер, мұғалімдер қатысты. Өзім контент және медиа деген бағыты бойынша өзімнің идеямды командаммен қорғап шықтық. Ол жоба Қызылорда облысының аймақтың туризм саласын дамыту бағытындағы облыс әкімінің сол жобаның аясында шықты. Өйткені біздің қаламыз әдемі мәдени ошақтар бар.
әдемі қонақ үйлер бар. Бірінші ойға келгені осы қонақ үй мәселесі бойынша жобалсақ, оның келген қонаққа қандай жағдайда жайлы болады деген сұрақтан. Қонақ үйдегі сервис қызметі де дамыту осы сұрақтан бастау алды жобамыз. Ондағы ерекшелігі қонақ үймен таныстыру. Ол 3D форматта жасалды. Әдетте мобильді қосымшаларда ол сурет түрінде ғана береді. А біздің қосымшаның ерекшелігімен ол қонақ үйдің барлық бөлмесін өз көзімен бронь жасамай тұрып көре алады. Екінші артықшылығы жобаның негізі орыс тілінде ғана жасалады қосымшалар. Біз 5 тілде жасауға тырыстық. Өйткені біздің облыстың болашағы бар. Ағылшын, орысша, қазақша, оған түрік және қытай тілі қосылады. Яғни сипаттама беріледі. Бүгінгі таңда жалпы біздің Қазақстанмен етене байланыстағы елдердің, көршілес елдердің жалпы талап тілегіне дамып келе жатқан аймаққа сырттан келген инвесторлар үшін қолжетімді сервис болу керек міндетті түрде. Одан кейінгі ерекшелігі, мысалы, кез келген қонақ үйге барған кезде сізді мазалайтын сұрақ, мысалы, аптека қайда екен, немесе дүкен қайда екен, бұл қалада қандай мәдени ошақтар бар екен деген сұрақ мазалайды. Біз өзіміздің қосымшада осы қонақ үймен жағы мәдени орындарды, қызмет көрсететін орындарды байланыстырдық. Яғни сізге қонақ үйге келген кезде тек қана кілт берілмейді, мобильді қосымша жүктеледі телефоныңызға. Сіз өз еркіңізбен көшеге шығып, қонақ емес, қызылордалық сияқты керек бағытта карта арқылы стрелкамен көрсетіп отырады нұсқауша. Сіз кез келген жерді өзіңіз еркін тауып аласыз. Жалпы тамаша ізденіс деп ойлаймын, және де қолдауға тұратындай жоба сіздікі, иә? Шын мәнінде кез келген мынау елімізге келген туристтің, инвестордың осы қалада өзін еркін әрі қауіпсіз сезуіне бірден бір мүмкіндік беріледі. Енді негізгі ойымыз Қызылорданың керемет мәдени ошақтарын көрсету керек болды. Оны біз Қызылорда қонақ үйінен бастадық. Оның қасында облыстық өлкетану музейі бар, Асқар Тоқмамбет атына мәдениет үйі бар, сонымен қатар вокзал, автовокзал, жаңа айтып кеткендей шаштаразға дейін, тіпті қасында пионер паркі бар, пионерлер паркі, онда келген турист жүгіре алады, мысалы, салауатты өмір насихаттап жүрген кісі болады. Тамаша. Енді сіздер бұл жобаны ойластырған кезде, әрине оның қаржылық сметалық қандай да бір өзіндік шығынында есептеп көрген боларсыздар, иә? Бәлкім алдағы уақытта жаңағы біздің өңір кәсіпкерлерінің қолдауы болып жатса, немесе аймақ басшысының тарапынан дегендей, қандай жаңа қаражат көлемін шығынды қажет етеді сіздің жоба? Енді бұл бағытта ойланып көрдіңіз бе? Қаржылық жағына әлі бара қойған жоқпыз, бірақ облыс әкіміне презентация жасаған кезде біздің жобамызды қолдады. Қуана құптады, иә? Қуана құптады. Ол кісінің сөзіне мен жалпы бұл бағытта үлкен жұмыстар атқарылатындығын байқадым. Ол кісі баяндап берді, қолдау көрсететініне. Өйткені шынымен де қонақ үй қаланы келген қонаққа толығымен көрсете алуымыз керек. Тамаша. Осы ретте бір мәселені көтеріп жүрсем, Роза ханымның көтеріп отырған мәселесі облыс әкімінің алдында техникалық жағынан да көмек болса, өйткені кез келген шешімді жаңа жобалардың техникалық өзінің платформасы болу керек. Қазір біз кәсіпкерлермен көтеріп жатқанымыз ұлттық палата облыс әкімі кеше біздің жобамыздың аясында, фестиваліміздің аясында айтты, сол жақ жағалауда біздің IT паркіміз ашылады деді. Сол кезде осы жаңа идеяны туындайтын жастарымызға арнайы тегін площадка, және оларға жоғарғы төлемдегі айлығымен жұмыс орны берілетіндігі жөнінде айтылды. Егер ізденісте жүргендер болатын болса, оған дейін не істейміз деген сұрақты уже жастардың идеясын бастамасынан мынандай шешім жасап жатыр қазір. Олар мысалы бізде анимациялық жобаны жасауға қазір осы қатысушылардың арасында біздің жас достарымыз отыр. Сосын Роза ханым да көтерген болатын, бұл 3D болу үшін технологиялық платформа керек, яғни аппараттық шешімдер дұрыс болу керек, толыққанды болу керек. Солардың жабдығын қамтамасыз етуге қазір біз жаңа жылдан бастап соны қанағаттандырамыз. Сол болған кезде біз осы аудиториядағы командалар келіп сол платформаға келіп өзі жұмысын әрі қарай жалғастыруға мүмкіндік бар. Яғни мысалы алғашқы кезеңін бұл кісі бастамасын бастаса, келесі кезеңде жаңағы жүзеге асыру оның толыққанды аяқталуына мүмкіндік беретін техникалық алаң болады. Сол алғанда ол команда жұмысын аяқтайды, әрі қарай
оның уже коммерциализация, болмаса жаңағыдай қаржылай шығындарын гранттық жобалармен арғыры дамытуға мүмкіндік алады. Түсінікті. Енді бүгінгі таңда осы дамыған мемлекеттерде ақылды қала деген ұғым таңсық емес. Енді біздің елде бұл осы ақылды қала қатарына қосылуға осы еліміздегі айтулы қалалардың есімдерін атап бүгінгі таңда сол бағытта жақсы жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді мен білем, осы сіздердің мынау байқауда ақылды аялдама атты бір жоба болған екен. Бұл аялдама, ақылды аялдама жобасының негізгі ерекшелігі немесе қандай да бір жетістігі болатын тұстарын айтып өтесіздер ма? Мама өзі тікелей қатысушы өзі айтса дұрыс болады. Біз хақты 2017 жарысына қатысушы Жақсылық Айгерім боламын. Біздің осы жарысқа яғни ұсынған проектіміз ол Smart Pastop, яғни умная сыновка деп аталады. Умная сыновка ол яғни қала тұрғындарына өте қолайлы болу қажет. Сол үшін біз осы умная сыновканы Arduino платасының көмек арқылы жасадық. Мысалға қазір қарап отыратын болсақ, Астана қаласында умная сыновка салынды, бірақ оның құны 10 миллион теңге. Бірақ оның тек құрайтын функциясы жылытқыш функциясы ғана, және де free wifi деген секілді құрылғылар. Ал біздің проектте болса 3 функция бар. Біріншісі сушилка, екіншісі жылытқыш мұздатқыш, ал үшіншісі бізде автосет. Яғни бұның пайдасы жағын айтатын болсақ, біз Arduino-ның көмегі арқылы оның құнын азайта аламыз біршама. Және де осы Қызылордада Леви Бей... Жалпы ең бірінші жетістігі бұл жобаңыздың қаражатты көп талап етпейтіндігінде. Жалпы ықшамдалып, жаңағы не дейді, қалтаңа қарай көсіл деген неге негізделіп тұр ғой. Бұл қазір идеялардың жалпы мақсаты, қолдаудың мақсаты. Қазір үлкен дайын жобалар бар. Ол миллиондаған, жүздеген миллиондаған жобалар болады. Ал қазір осы ақылды қаланың өзінде миллион, он бір аялдаман соғы 10 миллион емес, 500 мыңның аралығында уже бір аялдаман соға мүмкіндік беретін жағдайды жасап отыр. Жаңа бір тың идеяны ұсынып отыр. Жаңа идеяны, иә, технологиялық жағынан тиімді екендігін ол дәлелдеп берді. Енді сол прототипті өндіріске айналдыратын болса, ол өзін-өзі ақтай алатын жағдайға келеді. Және де мысалы Қызылорда қаласында Левый берегте Smart City салынып жатыр. Ол жаққа да біз осы Smart Pass Stop-ты енгізетін болсақ, яғни салдыратын болсақ, ол керемет әшекейлендіріп тұратын еді. Және де тағы да айта кететінім, хактей жарысын ұйымдастырғанымызға көптеген алғыс айтқым келеді. Өйткені осы жарыс арқылы мысалы адамның жасына қарамай, жас мөлшеріне қарамай өзің идеяңды басқаларға ұсына аласың да. Ал және де сол идеяны өз ішінде емес, оны әрі қарай дамыта алатын өте жақсы бір жарыс деп айтсам болады. Болашақта да осы жарыстың жаңағы жалғаса табады деген ойдамын. Білуімше, бұл жаңағы хактей жобасы, байқауы командалық жаңағы нәтижеге қол жеткізу арқылы қандай да бір алғы көрсеткіштерге қол жеткіземіз. Енді сіз бұл жобаны бір өзіңіз емес, қасыңызда бірнеше оқушы немесе? Біз 4 оқушы болып жасадық. Қай білім ошағында сіз дәріс аласыз бүгінгі күні? Мен номер 10-шы білім инновация лицейінің оқушысымын. Осы лицейде біз 4 оқушы осы идеяны алға тартып отырмыз осы проектпен. Түсінікті. Енді сіз өзіңізді таныстырып өтсеңіз, білімше өзіндік жобаңыз арқылы сізде кешегі байқауда көзге түсіп, алға қандай да нақты жоспар құрып үлгердіңіз. Дәрібеков Қуаныш Қойшығұлы, Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті, ақпарат технология және ғылыми жұмыстарды коммерциаландыру басқармасының бастығы. Мен бұл хактей 2017 конкурсының ең басты ерекшелігі топпен жұмыс істеулігі және де жас ерекшелігіне қарамайтындығы. Сонымен қатар көптеген дәстүрлі конкурстарда дайын жоба келеді, оны ар жағында кім жасағандығы туралы көрінбейді мысалға. Ал бұл хактейдің ең басты ерекшелігі сол жерде идеямен келсе, сол жерде өзі тіпті топты да сол жерде анықтауға мүмкіндігі бар. Және де сол түнімен 24 сағаттың ішінде сол жобаның прототипін шығару. Біз бір қуанатымыз осы Қызылорда жастары прототип шығарумыз тіпті кейбір жобаларды уже дайын күйге дейін жеткізе алды 24 сағаттың ішінде. Бұның өзі біздің Сыр елінің жалпы осы IT саласына деген қызығушылықтың арттыруына үлкен септігін тигізеді деген ойдамын. Ал жалпы сіз қандай жоба ұсындыңыз? Мен бұл хактей конкурсында IT саласында мен спикер болып жүрдім. Яғни сол IT саласы бойынша осы қатысушыларға ең бастысы соларға осы жобаны қалай жасау керек, оны қалай рәсімдеу керек, оны қалай коммерцияландыруға дейін жеткізу керектігі туралы өзім сол IT секция мастер-класс өткіздім. Сонымен қатар университет тарапынан көптеген жобалар қатысты, енді сол жобалардың жетекшісі ретінде де
қатысып отырып, сонымен ең басты айтып өтетін ерекшеліктер бұл жобалардың ішіндегі. Мына жаңа Индира ханым айтып өткендей, Қызылорданың сол жағалауында Smart City концепциясы қазір жұмыс жүргізілуде. Соған ең басты бұл ақылды үйдің бір элемент ретінде, мына орысша айтқанда утечка газа дейді. Сол газдың шығуын сол үйдің егесіне SMS арқылы хабарлама келіп, оны қашықтықтан өзі басқару мүмкіндігі бар. Осындай жобалар да бар, осы жерде қатысушылардың өздері отыр. Сонымен қатар жаңағы Роза ханым айтқандай, онлайн сервистер жалпы көптеген қазіргі таңда онлайн сервис әлемде жалпы қарқынды дамуда. Жаңа сөзіңізді бөлгеніме айып етпеңіз, дегенмен жаңа айтып өттіңіз. Менің ойымша сіздің мынау жобада қарастырылған көзделген мақсат бүгінгі таңда жалпы кез келген еліміздің өмірінің қауіпсіз болуы үшін ең басты алғы шарт десек қателеспейміз. Бұл тұрғыдан келгенде кез келген үйде мынау газдан улану мәселесі, кейде соны байқап жатпай абайсызда өлім құшып жатқандар жоқ емес. Енді қандай жа SMS арқылы келу мүмкіндігі бар дедіңіз. Бұл енді кішкентай бір бастама ретінде қарастырылып отыр ма, әлде алғы күнде жүзеге асатындай бір қарқында өзінің тиімді ұсыныс жолдары бар ма? Мысалға бірінші қадам, екінші қадам дегендей. Бұл жоба негізі біздің университеттің студенттері мына оқушылармен бірлесіп жасаған жобасы. Ол жоба негізі сол студенттің өзінің отбасында болған жағдайдан туындаған идея. То есть үйінде осындай жағдай болды. Қайғылы жағдай орын алған. Сол осындай мәселені жалпы қоғамда болмас үшін соған қарастырған идеядан шыққан жоба. Ол жобаны осы HackDay конкурсында 24 сағатта арнайы микроконтроллерде оны бағдарлама арқылы жүзеге асырды. Бұл жобаны қазір университет тарапынан коммерцияландыру жобасы облыс әкімдігімен бірлесіп, соны коммерцияландыру және соны біздің Қызылордан сол жағалауына енгізуге қазір бар жұмыс жүргізілуде. Қандай тамаша жаңалық, мен қуанып тұрмын шын мәнінде. Қолданысқа енетін болса көптеген жандардың риясыз алғысын алатынымыз сөзсіз. Енді осы біздің студиямызда кешегі байқауда бірінші орын алып топ жарған команда отыр, иә, өздеріңіз таныстырып өтіп, сіздер қандай жоба төңірегінде ізденіске бардыңыздар? Айта отырыңыз. Кеш жарық. Мен осы HackDay 2007 жобасына қатысушы Аждарбек Калина боламын. Яғни біз кино және видео тарапынан бірінші орын алған болатынбыз. Біз осы жобаға қазіргі жастардың өз арманынан бас тартуы туралы видео ұсынған болатынбыз. Бұл жерден келгенде негізі біздің идеямыз HackDay-ның ұйымдастырушыларының идеяларымен бір жерден келіп тұр. Яғни қазіргі жастар қоғамның қыспағынан, яғни ата-анасының қолдау таппауынан, жұрттың сөзінен өз армандарынан бас тартуда, дегенмен алайда олар одан көп үлкен жетістікке жете алатын болса да. Арманын ұрлатпаған адам болашақтың еншісінде өзінің қолтаңбасын қалдырады, орын табады, иә, осы тұрғыдан. Бұл өте өкінішті жағдай деп ойлаймыз. Өйткені мысалы шетелге үлкен ғылым адамдары қарайтын болсақ, мысалы Стив Джобс дәл осылай бастаған, өзінің идеясын ешкім қолдамаған, қоғамның қыспағынан ол бас тартқан кезінде қазір әлемдегі ең үлкен бай компаниялардың бірі болмас еді. Біздің қазақ елінен де осындай жастар шыға алады, бірақ біз оларға көмек, жәрдем көрсетуіміз керек, қолдау көрсетуіміз керек деп ойлаймыз. Осы алғы күнге деген сенімділік болу керек қой, ең бірінші. Сол үрей болған жағдайда, үрей болған жағдайда ешқандай біз биіктерді бағындыра алмаймыз. Осы сіздің негізгі мақсат көздеген. Соған көмек көрсету ретінде осы үлкен адамдар соны түсінуін қалаған. Әлеуметтік маңызы бар, өте мықты кино видео секциясында мықты жобалардың бірі. Бірінші орын алу себебі өткен ол жерде актер, атақты отандық актерымыз және видеоблогер болды. Нені секцияның әділқазысы. Бұл идеяның қолдауы қазір бүгінгі күнде өте өзектілігін және сенімділіктің қажет екендігін. Қазір жаңа Алинаның жақсы бір ойы болды. Біздің де идеямыз, жалпы мақсатымыз осы отырған жастардың ертеңгі күніне деген сенімі, идеясының жоққа кетпей, сенімді түрде ертең ол коммерциализация бола ма, болмаса қаржылай қолдау ала ма, соған сенімділік болды. Ал Алиналардың кино видео саласындағы өзінің бірінші қадамы өзіңнің арманыңды аяқ асты етпе дегенді жеткізуге тырысты. Меніңше ол өте сәтті болғандықтан бірінші орынды иеленді деп ойлаймын. Бұл жерде өздерінің идеясын жақсы жеткізді. Сонымен қатар тағы айтатын кезде сапасы өте жоғары болды. Оның монтаждалуы, оның берілуі,
өте профессионалды түрде кәсіби мамандардан ешқандай кем емес деп айтуға болады. Монтаж жұмыстарын да өздеріңіз жасадыңыздар ма? Иә, монтаж жұмыстарын сол жерде 24 сағат ішінде түнмен ұйықтамай команда. Сол аудитория, сол зал, сол түн, сол жарық, сон бәрін біріктіре отырып идеяны жеткізе алды. Тамаша. Енді және бұл ашық. Бұл байқап отырсақ, біздің өңірімізде осындай талантты жастардың бар. Өсіп келе жатқандығын айқын көрсеткіші. Сіз Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысыз ба? Қазақ тілі лицейі, білім инновация лицейі. Жалпы сіздердің осы білім ошағында мұндай жаңа бағыттағы ізденістер жиі болады, иә? Яғни сіздер өздеріңіз мұндай ғана емес, осыған ұқсас та негізі лицейде бүкіл жағынан өз арманды қолдау табуға жағдай жасалынған. Соның ішінде видео немесе кино, сен режиссер болғың келсінде мұғалімдер бәрі үлкен көмек көрсетеді. Соның арқасында деп ойлаймын, бір жағынан осы проектке қатыса алғанымыз. Болашақ мықты режиссер, мықты монтажер, телевизия саласындағы жетістіктерімізге үлес қоса алатын да ізденіс бар. Және басты алғышарт мынау кез келген адамның бойына ең бірінші қажет нәрсе сенім деген ұялату. Бұл бүгінгі күннің басты ұстыны болуы қажет, иә? Және болашақта осы видеоны біз, яғни хоккейдің жарнамасы ретінде ұсынғымыз келіп отыр. Жалпы енді біз білеміз, бүгінгі күні кез келген адам мынау насихат, жарнама дейді ғой, өзін өзі жарнамалау арқылы қандай да бір табыстарға қол жеткізе алады. Мысалы енді сіздердің бұл ізденістеріңіз, жобаларыңыз мінекей байқау ұйымдастырушы тарапынан қандай да бір қолдауға ие болып отыр. Дегенмен мынау интернет ресурстарда өздеріңіздің осындай идеяларыңызды насихаттау, жарнамалау бағытында қандай қадамдар жасап жүрсіздер? Мысалы өзге де мынау бүгінгі таңда бос уақытты мынау телефон шұқшиып отырып өткізетін жастарға сол IT технология саласында қандай мүмкіндіктер бізді күтіп тұр? Соған қол созған адамның өзі елге қандай үлес қоса алады деген бір ой салатындай, сендердің күн сайынғы насихат болу керек қой бұл тұрғыда. Бар ма ондай насихат? Әрине бар. Қасымыздағы достарымыз болсын, әрқашан айтамыз. Қазір жас кезіміз біз үшін өте маңызды. Дәл осы сәт біз үшін өте маңызды кез болып келеді. Сол үшін уақытымызды босқа өткізбеу, бір салаға болса да бет бұру, бір саланы болса да тереңнен зерттеп, соған шынымен де үлкен жетістіктер жеткізу туралы, шын өмірде де болсын, немесе бір Инстаграм желілерінде, Ютуб желілерінде болса да бір сондай насихат жүргізуді әркімнің өзі негізі бір парызы деп білемін. Түсінікті. Өздеріңізді таныстырып өтіп, әрқайсыңыз жалпы алға қойып отырған мақсаттарыңыз қандай? Мұндай жобалардың сіздер секілді ізденімпаз жастарға, тұрғындарға беретіні не деген төңіректе айтып пікірлеріңізді ортаға салсаңыздар. Менің есімім Қадырбек Бағдат. Яғни біздің Қостанай университетіндегі осы командалық шыққан болатынымыз. Яғни біздің командамыздың басты идеясы, проекция осы 3D виртуальный мир дейді ғой. Және осыған қатты қызыққансын, екі проекті, екі жоба ұсынған болатынымыз. Яғни бірінші проектіміз қазіргі таңда осы Қызылорда облысының халқының ең қызығы да сол жақ жағалауы істеліп жатыр ғой. Осы сол жақ жағалауды өзіміз көрумен қоса халыққа да көрсетуге насихат ретінде көрсетуінің барысында осы сол жақ жағалауымыздың 3D өмірін жасаған болатынбыз. Яғни 3D программасын жасаған болатынбыз. Сол жағалауымыз қандай тұрғыда дамиды, қандай кескін алады, сипат алады деген тұрғыда ізденістерге бардыңыз. Әрине, жақта өздеріңіз кез келген адам сол программа кіру арқылы, яғни сол жақ жағалауында емін еркін кез келген жер көшелерінде, үйлерінде аралап көре алатындай қылып жасағанбыз. Яғни бұл бағдарламаны біз әрқайсымыз болашақта өзіміздің ұялы телефондарымызға қондырып алып, жүктеп алу мүмкіндігіміз бар. Әрине, Құдай қаласа оның бәрі болашақта ойда асырылып, істеп келе жатыр. Және екінші жобамыз, яғни екінші проектіміз дополненный мир деп аталады. Яғни ол кәсіпкерлерге қатарға арналған. Оның яғни ең ыңғайы, тиімдісі кез келген кәсіпкер, мысалы айтқан кезде киім болсын, аяқ киімің болсын, кәсіпкерлер толық, мысалы айтқаныңыз, аяқ киімді алған кезде аяқ киімді толық өзімен бірге тасып жүрмейді ғой. Яғни оны журналын шығарса, сол журналын кез келген үй, пәтерге барып осы журналды көрсетсе, смартфон, телефон арқылы соның аяқ киімін 3D, толық 3D вариантын көре алады. Бұл тек қана аяқ киім ғана емес, кез келген ресурсқа арналған, ручка болсын, киім болсын, сондай арналған. Осы ретте бір үшті форматындағы бір жетістікке қол жеткізу деген ұмтылыс, иә? Осы ретте бір контент медиада Батыр Тайкенов не де болды, кәсіпкер. Енді
мультимиллионер деп айтуға болады. Ол кісі осы бірнеше контент и медиадағы 5-6 жобаны я готов вложить деді. Яғни идеяларды Алматы қаласының өзінде. Өйткен Хагдэй МУИТ ақпарат технологиялық халықаралық университетінің басында жүзеге асқан 10 жылдан бері 7 жыл қатарынан өтіп келе жатқан іс-шара ғой. Соны біз аймақтар арасында бірінші болып өткізгенімізбен ол Алматы қаласында дәл осындай жобалардың болмағандығын айтып, мен осы жобаларға өз қаржымды салуға дайынмын деп айтты. Қандай тамаша, яғни идея проблеманы көріп тұр жігіттер, а оны шығарып идеядан тұптылғаға жеткізе білді. Яғни бұл жалпы мынау Алматы, Астана секілді еліміздің ірі қалаларында емес, кәдімгі сырдың топырағында туылып жаралған балдардың мойнындағы тың идеялардың жарқын көрсеткіші, иә? Енді жаныңызда Денис, қателеспесем, жоқ, Евгений. Евгений, Женя. Өзіңді таныстырып өтсең. Саламатсыздар ма? Мен Чун Демиденко Евгений. Ғылыми жобамды орыс тілінде түсіндірсем, себебі терминология жағынан қазақ тілінде жеткізе алмаймын деп ойлаймын. Итак, если мы остановимся на моем проекте, это 4D-графика. В частности, я хотел затронуть три сферы. Это сфера мультипликации, это сфера обучения и это сфера проектирования. Здесь обговаривали такие идеи, как IT-парк. На днях, во время проведения Хагдэя, я предоставил нашему областному акиму мое видение IT-парка. Я думаю, ему понравилось, и этот проект можно было, в принципе, воплотить. И следующее, чем моя команда занималась, кстати, я учусь в школе Мурагер, в 10 классе. Команда у меня была из учеников 11 классов. Мы занимались, в частности, тем, чтобы создать методичку для упрощения обучения школьников, то есть, чтобы теория для детей была намного проще. То есть, у нас на носу ЕНТ, мы в 10 классе, мы морально и физически готовимся к этому. И я бы хотел упростить данный процесс, и его можно было внести бы и в универы, и в школы, и в нулевушки, я не знаю, куда угодно, но... Сейчас я хотел бы обратить свое внимание именно на мультфильмы. Что такое мультфильмы? Я считаю, это один из основных инструментов, с помощью которых мы можем воздействовать на подрастающее поколение. Кто мы все? Мы все обученные, хорошие профессионалы, но если у нас не будет должной мотивации, рвения к цели, то, я считаю, наше количество начнет падать. И я думаю, таких профессионалов должно быть очень много, и с помощью мультфильмов и таких вот программ, методичек, я думаю, мы сможем воспитать новое умное поколение. Бізбен көрермен хабарласып үлгеріпті. Тыңдап берсек, пікірін көрсек. Алло, тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Мен Хагдэйге байланысты өзімнің бір ұсыныс сұрағымды білдірім деп еді біріншіден. Тыңдап тұрмыз. Енді ол біріншіден мен өзім сол Хагдэйде болдым, қатыстым, көрдім. Видео, кино и видео дегенде. Сол жерде бізде ең бірінші менің қатты былайша айтқанда көңілім толмаған жер, келген специалистері өте ештеңе айта алмады. Сол бойынша сіздер қалай жұмыс жасадыңыздар, оны қалай таңдап өздеріңіз айтасыздар ма, әлде ол жақтан өздері осындай адамдар барады деп айтады ма? Ұйымдастыру жағы өте тамаша болды. Мен Қызылорда осындай өткеніне мақтаныш ретінде айтуға да болады және де қуандым. Сондықтан жаңа видео и кино жағы ғана специалистер өте нашар, ештеңе айта алмады, мастер-класс. Сол жағын ғана қалай таңдадыңыздар, соны білгім келеді. Түсінікті, көп рахмет хабарласқаныңызға. Осы ретте Алинаға да сұрақ қойғым келеді, өйткені ол жерде 200-286 адам қатысты кино и видеода, ең үлкен неден секцияларының бірі. Алина, сізге өтініш, сізге сұрақ. Сіздің спикерлеріңіз әлсіз болды ма? Негізі спикерлер бізден көп нәрсе күтті деп ойладым өзімде, өткені кино түсіру жайлы айтты шынында келгенде. Айда біз кино түсірген жоқпыз, біз жай видео социальный ролик түсірген болатын. Және адамдар бір жағынан мастер-класс өткен кезде, может, бұл кісі бізге мынандай нәрсе түсіріңдер, былай істеңдер, былай түсіру керек деп айтады деп күткен болады деп ойлаймын. Алайда ол кісілер ондай нәрсе айтқан жоқ, олар профессиональный жағынан көбірек подход тапты да. Бұл кісі менің білуімше жай
мүмкін сабақтар күттім аше. Алайда мен өзіме мысалы сол жерде спикерлердің басынан соңына дейін тыңдап шықтым. Видеоблогинг және де кино түсіру жайлы айтқан болатын. Маған өзіме мысалы қатты ұнаған тұғын. Бір жаңа дүние, егер де осы кино саласын болашақта өз мамандығын қатын болатын, өте танымдың нәрселер айтты деп ойлаймын. Және әр адамға ұнап-намау өзіне байланысты деп ойлаймын. Дегенмен енді бұл кісі айтып өтті, мұндай байқаудың сыр елінде өтуі үлкен жетістік біздің әуелгі. Дегенмен кемшіліксіз болмайды ғой кез келген. Жоқ, кемшілік болған кезде сұрақ орында айтылды. Бұл жерде актерлік шеберлікпен және видеоблогерлік ерекшеліктермен берілген болатын. Мүмкін мен енді ол секцияда болған жоқ, жеке өзім қатынасуым контенті медиада болды. Өйткен маған ертең коммерциализацияланатын жобалардың ертең кәсіпкерлермен алға, 3-4 қадам алға жүруіміз керек қой. Әрине. Сол жерде өзімнің аудиториям қандай болады, соны іздедім. Ал енді ол жерде мен әлсіз деп айта алмаймын спикерлерді. Мүмкін ол кісіге қажетті ақпарат жеткіліксіз болған шығар. Бірақ ол өздерінің саласы бойынша жетік білетін кәсіби мамандар, актер Әлішер және видеоблогер Назим болды. Енді барлық отандық ютуберлер көпшілігі білет ол азаматтардың қаншалықты танымал екендігін. Мен Евгенийге байланысты, Евгенийдің жобасына байланысты айтқым келгені, Евгений үздік орын алған, бәйгеде орын алған жоқ. Бірақ Евгенийдің идеясы, Евгенийдің технологиялық мүмкіндігі бар болғандықтан, қазір оның командасын аниматорлармен, монтажерлармен, сценаристермен толықтыруға. Және де осы қазір тікелей эфирді пайдалана отырып, жақын арада 2018 жылдан бастап біз кастинг өткізейін деп жатырмыз. Сол кастингке мүмкіндік болса, мықты аниматорлар, мықты монтажерлар және мықты сценаристер қандай тақырып деп айтатын болса, аниматор мен монтажерлар видео монтаж бен видео анимацияға байланысты өз жобаларын ұсынады. Ал сценаристер біздің ұлттық батырларды, болмаса ұлттық жобаларды насихаттау бойынша қазіргі заманауи тілмен әрі әзілі бар, әрі тарихи мазмұны бар, дерегі бар және патриоттығы бар сценарийлердің жобасы үздік болып танылып жатса, кастингтен өтіп, біз соны ары қарай уже мультианимациялық жобаға тартатындығымызды жеткізгім келеді. Жалпы біздің елімізде бүгінгі күні өкінішке орай дейміз, бірден бір осы жетіспей жатқан тұсымыз, ақсап тұрған тұсымызда осы қазақ мультипликация саласының кемшін дамуы, Евгенийдің ойы өте қуантып тұр, өйткені шын мәнінде біз қаншалық талантты болғанмен өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың бойына дарту осы дәл сол мультфильм тілінде жүзеге асады. Евгенийдің бір ненің секцияда өз жобасын қорғау барысында деді, жалаңтөс баһадүр Қобыланды батырдың ескерткіштерін көретті, мынау кім деп айтады дейді, бұл Қобыланды батыр, Қобыланды батыр ма деп кетеді, онан кейін ол кім болды, қандай ерлік болды, Қобыландының аңыз ерлігі, ол туралы ешқандай ақпарат жоқты. Ал анимациялық жобамен әрі бала да әрі үлкен де, мысалы Евгенийдің айтқаны «Три богатырияның» мазмұндық жағынан әзіл де бар, тарихи, жаңа өзім айтып кеткендей, мәліметте деректері де бар, және де патриотизм бар. Осы үш негізге құралған анимациялық жоба қазір СНГ болсын шетелдік жобалардың арасында үздік анимациялық топтаманы құрайды. Жалпы осы кез келген мынау ізденісі бар, қандай да бір ғылымға осындай үлес қоссам дейтін жаңашыл шәкірттің бойында қарым қабілетін ұштайтын әрі қарай осы өздерің секілді байқаулар болса және де ұстаздар деп білем, бұл тұрғыда енді әр оқу орнында ұстаздарыңыз осы сіздердің бойыңыздағы қандай да бір салаға деген құмарлықты әрі қарай қаншалықты ұштап жетілдіріп отырады, қандай мүмкіндіктерді сіздерге береді білім ордалары, әрқайсыңыз айтып өтіңіздер, бұл өте маңызды. Сәлеметсіздер ме, құрметті қызылорданың белсенді жастары? Енді хақдей деп жатыр ғой. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Менің аты жөнім Тұрсынбай Азамат Жалғасбекұлы. Азамат Тұрсынбай. Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің белсенді студенттерінің бірімін. Осы хақдей жобасының арқасында, яғни шыны керек, шынымен де мықты жоба екен. Осындай жобалар біздің сыр елімізде көптеп бола берсе деймін. Себебі біздің жастарымыз өте креативті, өте жалынды, белсенді. Яғни бұл фестиваль біздің өзіміздің қолымыздан не келетінімізге өзіміз көзіміз жетті. Яғни біз сол фестиваль арқылы тағы да бір проектілерді ойласып отырмыз.
Яғни ол проекті рухани жаңғыруға байланысты. Яғни елбасымыздың айтып өткеніндей жолдамасында рухани жаңғыруға байланысты. Егер кітап түріндегі мәдени рухани мұраларымызды жастарға, яғни көрермендерге, халқымызға телевизиялық видео арқылы және мультипликация нұсқасында жеткізсеңіздер, сіздерге мемлекет жағынан, яғни үкімет жағынан қолдау міндетті түрде беріледі делінген. Енді бізде енді Абай атамыздың айтқаны бар ғой, сенде бір кіріп дүниеге кетің тапта барғалан дейді. Яғни біздің егоу, яғни кешіңіздер, біз жаңағы Хагдей фестивалінде секция, яғни кино видео секциясында үшінші орынды алған болатынбыз. Яғни ол біздің жобамыз. Яғни біз осы заманның кетігін көріп тұрмыз. Яғни өздеріңізді білесіздер, қазір жастардың бәрі ғаламтор желісінде көптеп отырады. Бас алмай отырады. Ғаламторға тәуелді. Негіз оны жақсы жағынан пайдаланбасқа. Мысалға мәдени кітаптар, мұраларымызды видео арқылы жастарымызға жеткізу. Өздеріңізді білесіздер, тағы да қысқаша нұсқа жалпы заманауи тілде ұғынықты етіп, оларды тартымды етіп жеткізу, иә? Осыны көздеу. Ата-бабаларымыздың мұраларын креативті түрде, яғни осы заман талабына сай түрде жеткізсек деп отырмыз. Енді өздеріңіз білесіздер, қалаулым деген бағдарлама білетін шығарсыздар барлықтарыңыз. Яғни ол бағдарлама, яғни бір-бірінің махаббатын таппай жүрген жастар сол бағдарлама арқылы өз өздерін тауып жатады. Бірақ қай ата-бабаларыңыздан көрдіңіздер? Сондай бағдарламадан өзінің жаңа батырларымыз дүниеге келіп жатқан. Яғни сіздің идеяңыз осы біздің ұлттық құндылықтарымызға заманауи көзқарас арқылы қызық, әрине. Жалпы енді мынау тікелей эфирдегі уақытымыз біздің әрине өте шектеулі, санаулы ғана минуттар қалды. Фархат, сіз сөйлейсіз бе? Жалпы қандай мақсаттар қойып отырсыз? Мінекей жобадағы жеңімпаздар, жобаның қатысушылары жарқын ойларды ортаға салды. Сіз не қандай алып қосарыңыз бар? Мен ойымша осы 24 сағаттың ішінде біз қысқаша айтқанда взрыв мозга болды. Осы 24 сағаттың ішінде біз ұйықтамай бұрын ойымызға келмеген ойларды, идеялар келді және оларды көп ойламай бірден өмірге шығару, прототипке дейін жеткізу мәселесін біз сол жерден бастап, қысқа уақыт тығыздығына байланысты соны прототиптерді тезірек жасадық. Соның арқасында деп ойлаймын. Сіз қандай ізденіске бой ұрдыңыз? Қай салада? Мен информационный технология жағынан қатыстым. 24 сағаттың ішінде біз аурухана, ақылды аурухана прототипін жасадық. Тек қана дауыстың көмегімен. Екінші орын егер сіздер, е? Сіздердің команда. Дауыстың көмегімен ауру халде жатқан адам светті өшіріп, сосын кроватьті көтеру деген. Яғни өзінің дауыс арқылы, әмір беру арқылы. Бүгінгі таңда мынау Google дейміз ғой, Google-ға ауа райы көрсеткіші доллардың бағамын білу болса, сол мүмкіндікті сіз ақылды аурухана ретінде осы кез келген емделушіге ұсыну. Тамаша, бұл да бір жақсы бір ой. Негізі логикасы бір болғанымен жобаны проблема арқылы ұсынып, өте әдемі ақылды шешімдер жасай білді. Бұл деген ұтқырлық оймен креативті ұсына білу, бұл енді жастардың еншісінде. Және мен тағы бір мәселе айтқым келіп тұр. Егер аяқталмай қалған жоба болатын болса, қаңтар айының ішінде соныңде толыққанды болуына жағдай жасалынып, оның ары қарай біз ертең кәсіпкерлерге, әзірге біз прототип көрсетеміз ғой, соның аяқталуына мүмкіндік жасасаңыздар деген үлкен өтінішіміз бар. Мен ойымша, біз аурудың халін өзіміз ауру халге түспегенше түсінбейміз. Сондықтан бұндай нәрселерді көбінесе адамдар ойлана бермейді. Ал біз 24 сағаттың ішінде ондай барлық проблемаларды ойлап шықтық. Шын мәнінде көмекке мұқтаж зәру жандарға қалайда қол ұшын созу, бұл үлкен жалпы арғы түрдегі дауыспен кроватыңыздың басын көтеру, дауыспен дәрігерді шақыру, дауыспен светті өшірткізу деген ол 24 сағатта мүмкіндік жасау. Бұл енді жай емес, креативті тек ойлау қабілеті бар азаматтардың мүмкіндігі. Мен өзім таныстырып кетейін. Ең бірінші қысқа нұсқа сөйлеймін. Есім Қайырбек Сейітжан Дәуренбекұлы. Жаңаған азамат айтып кетті. Біз бір командада болдық. Кино және видео деген. Байқоңыр ма? Жоқ, Ее Го деген команда біздің. Байқоңыр. Байқоңыр ғой. Сода
жаңа айтты ғой, қолдау табыла ма енді? Алдағы уақытта сол біз жаңа мен кино мен жаңа IT жобалар мен контент медиа қолдау болатынын айттым. Енді кино видеоға байланысты әлеуметтік тапсырыс болады. Сіздерді облыстық телевидение және жарнамалауға байланысты, өйткені сіздерде әлеуметтік мақсат жоғары, қажеттілік жоғары. Ол түсінген арманына жету, екінші орын алған жоба да өте мықты. Ол жерде сен неге қазір барлығы бір тұңғиы қараңғылық сияқты ойларды көп ойлайды. Пессимистік. А ол жерде әркімнен қазірдің өзінде көзіңнің жанарынан, күлген көзіңнен содан да жақсылықты іздей біл деген, позитивті іздей біл. Түсінікті. Соған байланысты әлеуметтік тапсырыс негізінде сіздердің жобаларыңыздың әрі қарай қолдауына, тек идеяны егер шамалы піспей тұрған жерлері болса, толыққанды етуді сұраймыз. Содан кейін 2018 жылдың ішінде әлеуметтік тапсырыс негізінде сіздердің кино видеоны әрі қарай жарнамалау, халыққа, тұрғындарға жеткізу мәселесін қолға аламыз. Тамаша, енді тікелей эфирдің еншісінде бұның барлығын қозғап үлгеру мүмкін емес. Дегенмен осынау талапты талантты жастардың бастамасына, жарқын идеяларына жол тауып, болашақта енді қаржыландыру сипаты қолға алыну көзделіп жатыр екен. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Жалпы осындай сырдың елінде, сырдың жерінде креативті ойлайтын, тың идеяларды ұсына білетін және де жүрегінде ары қарай ізгілік сәулесі бар жастардың өсіп жатқаны келер күнде деген үлкен бір сенімді қалыптастыратын секілді. Баршаңызға алғыс білдіреміз. Мақсаттарыңызға жете берулеріңізге тілектеспіз. Алғы күндерден алар еншіміз бен емселі үміттердің баршасы бүгінгі мақсатты ізденістер мен мұраттардан бастау алмақ. Ендеше жаңашыл ұрпақтар көп болсын дейміз. Сәрсенбіде сағат 19-да біздің арнада жүздескенше. Сау болыңыздар.